Шарлым жалғастырамыз. Ерге құрмет, елге құрмет. Қызылорда қаласындағы Сыр сұлуы көшесі Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі мәдениет қайраткері Шайтұрсын Әбдібаевтың есімімен аталатын болды. Театр өнерінің майталманы Шайтұрсын Әбдібаев Сұлтөбе ауылының тумасы, өнерге жанығұмар талант иесі, еңбек жолын Ғабит Мүсірепов атындағы жастар театрында бастаған. Ал сахна сардарының шығармашылық ғұмырындағы ең елеулі кезең өнердің қара шаңырағы Нартай Бекежанов атындағы Қазақ академиялық музыкалық драма театрымен тығыз байланысты. Сахна саңлағы сырдың басты өнер ордасында 60-тан астам рөлді сомдаған. Көшенің ашылу салтанатында сөз алған қала әкімінің орынбасары Шайтұрсын Шуақбайұлының өнердің тарихтың іздеушісі бола білгенін баян етті. Ағамыздың өнерге, өмірге, халыққа деген адалдығы мен жанының тазалығын біз өте жақсы білеміз. Қоғамның барлық өміріне белсене атсалысты, тек мәдениет пен өнерде ғана емес, бүкіл осы елдің әлеуметтік экономикалық дамуына түрткі болды. Өнердің тарихтың іздеушісі болды, жоқтаушысы болды. Шайтұрсын Әбдібаев тек театр өнерінің ғана емес, тұтастай мәдениеттің алыбына айналды. Сыр сұлуы ансамбліне жетекшілік еткен тұста өнер ұжымының есімін кең көлемде таныта түсті. Облыстық халық шығармашылығын дамыту орталығы мен облыстық филармонияны басқарып, мәдениет ордаларының көркемдік тұрғыда дамуына мән берді. 1982-83 жылдары қалалық совет депутаты, қалалық партия ұйымы тексеру комиссиясының мүшесі ретінде елдік қызметтерді еңсерді. Қат-қабат жұмыстың басында жүріп, қолынан қаламын тастамай, сыр саңлақтары ән еркесі, сыр елінің тарихи мұралары секілді бірнеше кітап жазды. Жиында жаны жайсаң азаматтың жақындары мен замандастары бар білім білігі мен тәжірибесін аймақтың өсіп өркендеуіне арнаған азамат туралы ұлағатты естеліктер айтты. Шайтұрсынның кезінде театр екі рет СССР мәдениет министрлігі мен ВЦСПС-тің ауыспалық қызыл туын жеңіп алған болатын. Бұл кез келген театрға, кез келген өнер коллективіне беріле бермейтін сондай бір үлкен жүлде болатын. Біз үш рет бүкіл одақтық фестивальдің лауреаты болдық. Венгр халық республикасының қола медаліне қол жеткіздік сол жылдары. Бізде бүкіл одаққа белгілі үлкен театр деңгейін одаққа дейін көтеріп, одақтың деңгейіндегі театр болып қалыптасты. Соның бәрінде басшылық жасаған, соның бәрінде сол ұйымдастырушы, осы театрдың бүкіл қызметін алға жетектеуші Шайтұрсын болатын. Шайтұрсын Шуақбайұлы өнерді өмірім, тарихты тамырым деп таныды. Оған дәлел Нартай, Жанқожа Батыр, Бұқарбай Батыр фильмдерінің сценарийін жазып, көрерменге сапалы мазмұнды дүниенің ұсынылуына сеп болуы, саланың саңғырына бойлаған талант иесінің еңбегін ұлықтап, есімін жаңғырту өскелең ұрпақ үшін өнегелі іс болмақ. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.